Таңдырлы болсын, қадірлі көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Студиямызда қонақта Елдос Тоқтарбай, балалар жазушысы, алаштанушы. Ереке, енді қош келдіңіз. Енді өзіңізді алаштанушы ретінде білеміз. Әсіресе аудиторияңыз әлеуметтік желіде аясы кең деп айтуға болады. Әсіресе сізді жастар бүгінде танып үлгерді, иә? Сонымен бірге енді біз сізді алаштанушы ретінде таныған менде жастардың арасында кең танылып отырғаныңызға қарасақ, сіз жастармен, балалармен бір етене жақын деп айтуға болады. Өйткені бұған балалар жазушысы болуыңызда себеп шығар, олардың психологиясын ескере білгендігіңіз де себеп шығар, иә? А бірақ дегенмен бүгін студиямызға бір сіз ерекше жаңалықпен келіп отырсыз. Міне, менің мына қолымдағы бас форматындағы ерекше форматтағы мынадай кітапшалар. Енді жаңалығыңызды өзіңізден сұрайық. Неліктен бұл бас форматында, несімен ерекше, бұл қай жастағы балаларға арналған кітапша? Осыны түсіндіріп, нақтылап айтып өтсеңіз. Біріншіден, енді алаш тұлғаларын зерттеп, танып жүргеннен кейін үлкен көлемді ұлт кісілердің тағдыры, ұлт сүюдегі ерекшелігі, ұлтқа ақысыз, адал қызмет етудің ерен үлгісін көрсеткенін үлкен кітаптармен жазғың келеді, бірақ оны оқитын аудитория дайын емес. Яғни аудиторияң дайын болмағаннан кейін том-том кітап жазып қажеті жоқ. Сондықтан аудитория қандай тілде сөйлесе, сол тілге түсу керек бол, сол деңгейге. Сондықтан бұл кітаптың форматын мен Абай атамнан алдым. Абай атам айтады, ұлтты тәрбиелеудің, дейді, адамды тәрбиелеудің шақ жолы бар. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек, дейді. Осы нәрсе ойымыздан ұзақ уақыт кетпеді, және жақын осы алаштануда ғарптес достарым, қырбалас қоғамдық қорының негізін қалаған Ұшқын Сайдырахман, Заңғар Кәрімхан үшеуміз бірлесе отырып, осы қазақ қоғамына жаңа бір нәрсе жасайық деп бас форматын таңдап алдық. Бұнда таңдаудағы себебіміз, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Серік Ақсұңқарұлы деген ақын ағамыз бар. Сол кісі былай дейді, қазақ деген кенесары, кеудесі бар, басы жоқ, дейді. Бассыз қашанғы жүреміз. Біз ұзақ уақыт отарлық билік елдің құлдық психологиясында болғаннан кейін көп нәрседен айырылып қалғанбыз. Әсіресе тарихымыздан, ұлттық құндылығымыздан. Соны қалыптастыру үшін әуелі баланың сай сүйегіне тарихын сіңіріп тастау керек. Мына кітапты бас форматында тұратын 100 кітап болады, Құдай қаласа. 75-і қазақтың таңдаулы ер азаматы, 25-і алаш заманында шыққан қазақтың айымдары, оқыған қыздары. Сол бас форматында тұрған кітаптарды көргенде бала, бұл кімнің басы? Бұл не қылған бас? Не үшін деген нәрсе болу керек ті? Бірінші, мұқабасы ерекше көз тартады. Сол көз тартатын дизайнменен, ішіндегі деректеріменен, мынау үлкен-үлкен тұлғалардың деректерін қысқа-қысқа екі сөйлемге сыйдырып тастадық, шағымдап, ықшамдап. Сондағы мақсат, бала бір оқыған кезде бұл кітапты әрі кеткенде 10 минуттың ішінде бала оқып шығады. Бірақ 10 минуттан 10 жылды қазық алып шығу керек. Баланың жүрегіне әбден сіңу үшін осы нәрсе осындай үлкен тәуекелмен жасалды. Ереке, енді идеяны мен Абай атамнан алдым деп отырсыз ғой, енді ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек деп. Енді бұл бас форматындағы 6-11 жаста балаларды қамтиды, иә? Ал одан кейін енді бұның жалғасы бола ма? Бір сұрақ, одан кейін жасқа бөлудегі мән маңызы қандай? Бірінші, бұл жоба жалғасты болады. Жаңағы Абай атамыздың үш сүю формуласының негізінде бірінші бас форматында әуелі 6-11 жас аралығындағы балаға тарихты, бұл тұлғалар неге атылды, неге өлді, не үшін бұларды қоғамнан аластатты деген сұрақ арқылы баланың жүрегіне ұлтының тағдырындағы трагедияны сіңіріп беру. Ал енді жүрек форматында кітап шығады бұйырса, жарты жүрек болады, оқырман ашып отырғанда қос жүрек болады. Ал қос жүректі біз мотивацияны ғана береміз. Алаш шет тілдерін қалай меңгерді, алаш неге мықты болды, ол неге Еуропада оқыды, неге ол батысты меңгерді, неге ол заңды мықты білді, неге ол медицинаны білді, неге ол әмбебап болды. Тек қана алаштың инерциялы, әлеуетті, қабілетті, прогрессивті резонанс кезеңін ғана береміз, ең бақытты кезеңін. Сол арқылы бүгінгі жастардың, мынау әсіресе переходной возраст дейміз ғой, ауыспалы шақта жүретін балалардың сол уақыттағы 11-16 жас аралығындағы балаға мотивацияны алаш арқылы береміз. Ал енді 17-18-21 аралығындағы балаларға біз ыстық қайрат деген қол, алақан форматында берейік деп отырмыз. Ашса алақанда, жұмса жұдырығында, бұл арқылы отбасы, демография, жақсы әке, жақсы ана болу, жақсы ұрпақ тәрбиелеу, қоғамды өсіру, еңбек, әділдік, тазалық деген нәрсені, иман, парасаттылық деген нәрсені алақан арқылы алып келеміз, қоғамға сүйдіру. Сонда мынау кітап жүрек форматына ауысқан кезде
жанагы мотивация беретін болса, рух беретін болса, ыстық қайратқа келгенде ақылды қалыптасу, еңбекке тәжірибе алып келеді. Сонда аудиторияға қарай кітаптың да тілі, оқиғасы күрделене түседі. Яғни кітапты соңында оқып біткен балаға ұлтқа мен қалай қызмет етем және ұлтты қалай сүйем деген сұрақтардың жауабын тауып болады ғой. Енді ғарыштық кеңістікпен зулап жатқан уақыт ағынында адамдардың кітап оқи беруге уақыты да жоқ деп сылтау етіп жатамыз. Алайда бұл сылтау шығар. Дегенмен де қазір ақшам жаңағы ұзыннан сонар кетіп жатқан пара көп кітаптарды емес, өзіңіз айтқандай том-том емес. Онымен бірге балалардың психологиясын ескере отырып, осылай барынша ақшамдап қысқаша беруге тырысыпсыздар, иә? Енді осы кітапты ашып отырып түсіндіріп берсеңіз, мына жердегі мысалы үшін фотолар қалай таңдалып алынды, мысалы үшін жекелей түскен фотолар қалай біріктірілді деген сияқты, иә? Өзіңіз айтып өтсеңіз, мысалы үшін Мағжанның енді ұстазымен бірге түскен суреті жоқ, дегенмен біріктірдіңіздер. Кітап Мағжан атамыз туралы. Бұл жерде ең бірінші еңбек біз иллюстратор арқылы баланың санасын, өйткені кітаптың сыртын көру арқылы және ішіндегі суреттер. Барлық сурет планшет форматында салынды. Бояу емес, планшет арқылы салынды және заманауи форматта. Мәселен, Мағжанның оқуға кетіп баратқандағы туған жермен қоштасу суреті сақталмаған. Неге ол сақталмады деп отыра береміз? Біз қиялға беріліп, балаға көрсетуіміз керек. Және Мағжанның атыл алдындағы фотосы. Атылар алдында Мағжанды ешкім фотоға түсірмеген ғой. Сондықтан біз оны салдық суретін. Одан кейін Мағжанның туған ауылы қандай болды? Оны салдық. Және Мағжан оқу орын алған кезде медреседе қалай оқыды, мәселен, жатақханадағы сәті, басқа балалар Мағжанның романтик болғаны, Мағжанның арманшыл, Мағжанның асқақ арманын көру, және Мағжанның ұстазымен бірге түскен суретін салдық. Одан кейін Мағжанның өз замандастарына идеал болған, өз ортасында сыйлы, абыройлы болғанын көрсеттік. Және Мағжанның қуғын сүргінге ұшыраған шағы, Мағжанның ел басқарған шағы, Мағжанның ел алдында жүрген кезі, Мағжанның қуғындалған сәті, одан кейін Мағжанның өмірінің шырағының сөнген сәтін салдық. Және ең соңына мына нәрсені жасап қойдық. Біздің қазір қоғамда түрлі аңыз әңгіме көп қой. Мен Мағжанды 48-ші жылы көрдім, Мағжанды 56-ші жылы көрдім деп. Бұл халықтың Мағжанды сүйуі, Мағжан жайлы аңыз көп. Өйткені Мағжан өмір сүрген қоғамда Мағжанға ұқсау, Мағжанға еліктеу, Мағжан болу абырой болған. Және Мағжанның өлеңін жаттап алып, халықтың арасында айтып жүрсе, ат шапанын мініп жүрген. Яғни екінші, үшінші Мағжан болып жүрген. Ол заманда интернет жоқ, телевизор жоқ, бүгінгідей Мағжанның суретін жұрт біле бермейді. Сондықтан қоғамда Мағжан болу абырой болған. Және Мағжандардың ел арасында танылып жүргені сол. Соны біз байынан келтірдік. Иә, Мағжан жайлы аңыз әңгіме көп, қалай болғанда халқы оны ұмытпақ емес, оның отты жырларын, алашшыл ұранын, тұраншыл жүрегін сағынды. Сол себепті өлеңін жатқа білетін жандар өздерін Мағжан деп сезінді. Мағжан болып өшкен үмітін қайта ұшқындатты. Мағжан өлген жоқ, жер құшағына көмілген оның тәні ғана, ал рухы бізбен бірге жасап келеді. Тұнық сезім, жүйрік жыры мен жәжеке біздің жадымызда қалды. Терең ой, сұлу суретімен Мағжан біздің санамызда деген. Сонда оқып отырған баланың өзі Мағжанның мәңгі жасайтынын түсіну керек. Осы нәрсені жасап өттік. Осы идеяны сыйдыра алдық дейсіз ғой. Енді барынша ықшамдау жағы қиын болмады ма? Өте қиын. Мысалға мен өзім мынаның ішінде Біләл Сүлейін жазып шықтым. Біләл Сүлейінің өмірін соңғы 6 жыл зерттеп келе жатырмын ғой. Бір монография жазып шықтым, шығармалар жинағын шығардым. Осы 6 жылдық нәрсені қағазға түсіру өте қиын болды. Әсіресе баланың тілінде сөйлетуге. Оның өміріндегі ең жарқын, ең айшықты, оқиғалы, білімге ұмтылған, мықты болған сәттерінен қысқа нұсқа екі сөйлемге сыйдыру өте қиын. Сондықтан бұны біз күнде жаза отырып, өзімізді дүзей отырып, қайта жаза отырып, соңғы нұсқасын бердік қой. Енді балалар әлемі туралы айтып жатырмыз ғой. Енді балалар әлемі дегенде балалар әдебиеті де сөз болады. Енді біз балалар әдебиеті дегенде айтып жатамыз, автор жоқ, қазір балалар оқитын кітап жоқ дейміз. Енді бірыңғай авторлар кінәлі деуге болмайды, бірақ балалар әдебиетінің бетбұрысы туралы айтсақ, иә. Енді біз бала күнімізде өзіңіз де білесіз, енді әбден кітапты оқып өскен буынның өкілісіз. Біз кезіндегі оқыған классика, романтикаға толы, қазір балалардың сүйікті кітабы расында неге жоқ? Қазір біз қоғамда бірдеңе болса жазушыны кінәлаймыз ғой. Жоқ, жазушыны кінәлауға болмайды. Біздің қоғамда балалар аудиториясына еңбек сіңіріп жүрген жазушы өте көп. Бірақ Қазақстанда балалар кітабын шығаратын баспа, полиграфия, иллюстратор, дизайнерлердің жұмысы салғырт. Бұның барлығы ақшаға, қаражатқа кеп тіреледі. Бізде қазір мысалға балаларға арналған әдемі
повестер бар, хикаяттар бар, бәрін жасап шығады, бірақ қарыппен шерифін алады да 10-шы қарыппен, 8-шы қарыппен кітап қап шығарып жүр. Ол 8-шы қарып деген нәрсені бала тұрмақ үлкен оқи алмайды. Алады да бізден кітаптың бет санын көбейту, қысқарту арқылы ақша жасағысы келеді. Бұл жерде баспаның жауапкершілігі жоқ қоғам алдында, аудитория алдында. Еңбек бар. Мысалға мен өзім жақсы танитын Арасанбай Естен деген жазушы бар, үлкен 70-ке келіп биыл, Ниржан Жылқыбай деген қатарлас замандас жазушы бар, Рүстем Сауытбай деген фэнтези жанрында мына балаларға фантастикпен жазып жүрген жазушылар бар. Зәуре Төрехан деген жас жазушы қыз бар. Ол кісінің кітабы қазір Түркиядан басылып шығып жатыр. Мысалға біз мына кітапты Түркиядан басып алып келдік. Өйткені Түркияда балалар әдебиетін басып шығару жолға қойылған, реті бар. Оған арнайы баспа уақытын арнайды. Ол жерде бір адамның артында бәленбай команда тұрады. Оның ішінде суретшісі бар, иллюстратор бар, дизайнері бар, авторы бар, беттеушісі бар. Таза баланың тілінде, психологиясына, мінезіне сай тартымды қып жасап шығады. Мәселен, совет заманында кітаптарды білесіз ғой? Тұманбайдың болсын, Қадырдың болсын, Мұзафардың болсын, кітаптарының сыртында суретіне бола қызығып оқитын едік қой. Өйткені сурет баланың тартып тұрады. Ал біздегі суреттер қазір қандай? Ұсқынсыз, не болмаса интернеттен ала салды, біреудің авторлық құқығындағы суретті алып қоя салды. Біздегі суреттердің барлығы баспа тарапынан жауапкершілік жоқ, содан кейін алып жабыстыра салады. Яғни баланың ішкі әлемін ескермейді. Ескеріп отырған ешкім жоқ. Бізде қаражат жасап қалу, өз қалтасын толтырып қалу деген нәрсе тұр. Бізде балалар әдебиеті деген баспа жоқ. Бұрын болған, қазір жоқ. Өкінішке қарай. Сондықтан балалар әдебиет дамымай отыр бізде. Егер балалар әдебиет баспасын қайта ашып, оның аудиториясын, контентін қалыптастыратын болса, бізде сұмдық дүниелер бар. Кәдімгі Голливудтың өзін жолда қалдыруға болатын нәрселер бар. Шын айтам. Тарихымыздан біз керемет нәрсе жасап шығуға болады. Бар нәрсе бар, бірақ еш нәрсені жасай алмай отырмыз. Яғни салдарын әңгіме қыла бермей, себебін айту керек. Себебімен күресуіміз қажет еді қазір. Мысалға Балдырған деген журнал бар, тарихы керемет. Ұлан бар. 100 жылдық. Сол Ұланның неге өзінің YouTube арнасы жоқ, неге оның телеарнасын жасамасқа? Ұланның бәленбай жылдық тарихында керемет өлеңдер, рухты әңгімелер арқылы біз керемет контент жасап шығуға болатын еді. Бірақ оны істейтін ешкім жоқ. Демек бізде баспа көп, бірақ осындай форматта шығаратын бізде әлі баспа жоқ дегеніңіз келіп отыр ғой? Жоқ. Сондықтан да бұл Түркияда басылды. Енді не айтасыз баспаларға? Біз мына кітапты жасайтын кезде суретшіменен бірлестік. Бұл мемлекеттің қаражатынан шыққан жоқ. Біз кәсіпкерлерден қаражат сұрадық. Кәсіпкерлерге түсіндіріп айттық. Мынау сатылымға шығатын кітап болады деп. Біз 5000 данадан шығарып отырмыз әр кітапты. Ертең бұл сатылымға тегін шығып кететін болса, қарапайым халық алып оқи алады, мүмкіндік болады. Ал бұл арқылы біз тұтас ұлтты тәрбиелейміз. Әзір 6 жас аралығындағы бала оқытсақ, бала келесі жүрек форматын оқыса, ары қарай қол форматын оқитын болса, ұлтты сүйетін буынға айналады. Біз неге бала оқымады, неге ата-ана оқымады деп тек қана құрғақ сөзбен аузымызды сүртіп айғайлап босқа ауырғып жүрміз. Жоқ, ауырғып болмыз керек. Әркім өзінің қолынан келгенше қазаққа қызмет қылсын. Мен жазушымын ба? Ендеше қолымдағы білген нәрсемді жасап шығаруым керек. Сондықтан суретшіні таптық, дизайнерді таптық. Өз тілімізде бір-бірімізбен шығармашылық одақ құра отырып, үйлестіріп осы нәрсені жасап шықтық. Міне мынау нәтижесі. Осында 100 форматта кітап шығады. 75-і қазақтың таңдаулы ер азаматы, 25-і алаштың қызы. Осы 100 форматында 300 кітап шығатын болса, жаңағы жүрек қол бас форматында. Бұл қазақты алға жетелейтін бір нәрсе болады. Одан кейін келесі форматқа ауысатын боламыз. Сонда біз интеллектуалды, әлеуетті, қабілетті ерудит елге айналатын боламыз. Ұлтқа айналамыз дұрысы. Сол нәрсеге этап-этаппен келу керек. Этап-этаппен. Кезең-кезең арқылы біз интеллектуалды ұлттар белуіміз керек. Ал бізде қазір ұлтымыз интеллектуал емес, өкінішке қарай әзіл шоудың деңгейінде тұр. Соны біз ұлт деңгейіне көтеруіміз керек қазір. Ал бұл үлкен процесс. Бұл процесспен күресу, бұл үрдіске жету оңай шаруа емес. Сондықтан әркім өзінің қолынан келгенше қазаққа әділ қызмет етуі керек. Енді ереке осы сұхбаттан кейін міндетті түрде біздерден бізге көрермендер тарапынан толассыз қоңыраулар болады. Өйткені мына кітапты қайдан алсақ болады, сатып алуға бола ма деген сияқты. Өйткені бізді аталар мен әжелер көріп отыр. Осындай рухты әңгімеден кейін мен немереме алып берсем, ата-аналар балам алып берсем дейді. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Абай атамыз айтады ғой, Құдайдан қорқ, адамнан ұял, балаң адам болғың келсе, малыңды аяма, балаң оқыт дейді.
Yani balağa investisiya sal deyit. Bala osu günü atana balağa gazet jurnal alıp berse, kitapka jazdırtıp okutatın bolsa, bala bilimdi bolat, okuğan bolat. Okuğan bala eşkanday kıyanatka barmaydı. Mesela biz özümüz okup östük. Men äjemnin tärbiyeleген balasımın, äjemnin bükül zeynet akısı meğan investisiya bolup kuyuldu. Men sonu şama şarkı yetkençe kazır aktap jürgen çıkarımın. Sonduktan atana kaytarım, bunday kitaptardı balağa alıp beriniz, okutayık. Her ırpak özünün ırpağının mıktı boluğun kalası atana biz sauatlı, salavatlı elgene alamız. Sonduktan bu kitaplarda biz Eldos Alash degen Instagram paraqşa arqılı satu jağını oylastırıp oturmuz. Ütkene Kazakstan'da kitap dükendörü bizde jok bolğandan kiyin. Meloman siyaqtı kitaplar ol orıstın soyulun soğup durğandan kiyin bizden kazak tilde auditoriyaga kizmet etkisi kelmeydi. Jäne bizden kazaktın kitaptarı olardın bir burşında jetimsirip en astında turat. Al astındağı närse özge körge körünbeydi. Sonduktan biz bunu äleumettik jel arqılı satu jağını oylastırıp koyduk. Kazakstan'ın her bir öngöründe dostlarımız, bawırlarımız, şakirtlerimiz var. Solarga berip satu jağını oylastıram. Sonduktan kol jetimdi aluğa boladı. Және арзан бағада 2,5 мың теңге. Қазір 2,5 мың теңгеге түскі ас таша алмайсың. Ал 2,5 мың теңгені балаға қиюға болады деп ойлаймын. Енді биыл Мағжан Жұмабай, Біләл Сүлейұлы жаңа өзіңіз айтып отырған Сұлтан Махмұт Торайғырдың 130 жылдығы, иә. Енді осы торқалы той аясында қандай іс-шаралар қамтылмақ және бұл жазушылардың орны жалпы қалай алаш қайраткерін алып қарасақ та балалардың дүниетанымына еңбек қылған. Бұл үш тұлға да өте тағдырлы азаматтар. Әсіресе арасында Сұлтан Махмұт 27 жасында қызық көрмей, отбасылы болмай, бала сүймей өмірден өтті де кетті. Ал Біләл менен Мағжанды 44 жасында атты да тастады. Үшеуі де қатар туған азаматтар еді. Бұлар қазақ қоғамына күн болам деді, сәулеміз төгем деді, жұлдызымыздай жарқыратып қазақ қоғамын алға жетелейміз деді. Ал бүгін мектептермен жиі кездесеміз, оқушыларға барғанда арманың не десең, жұлдыз болу дейді. Жұлдыз болу оп-оңай қазір. TikTok-қа тұрып бір нәрсе түсіресің, 15 минуттың ішінде жұлдыз боласың. Бірақ жұлдыз болудың махаббаты бар ма? Жұлдыздың қоғамға сәулесі бар ма? Жұлдыздан қоғам тәрбиелене ме? Біздің қоғамда жұлдыз көп, шерткек қасаң құлақ болады. Сондықтан бізге күн болу керек. Ғасыр басындағы надан қоғамды Мағжандар, Біләлдер, Сұлтан Махмұттар шығып, мен қараңғы қазақ көгіне күн болам деді, сәулемді төгем деді, халықты алға жылжытам деді. Күн қысты күні болсын, жазды күні болсын, сәулесін төккен кезде ініненен жылан да шығады, жыбырлаған құрт құмырсқа да шығады, адам да еңбек етеді. Сондықтан қазіргі қоғамда әрбір қазақтың азаматы Мағжан, Біләл, Сұлтан Махмұт сияқты күн болса, қазақ қоғамы қысқа уақыттың ішінде алға жылжып кететін. Бұның ішінде бұлардың шығармаларында баланы сүюде, баланы тәрбиелеуде, баланы салауатты қылуда, педагогикада, ұрпақ тәрбиесінде, мемлекетшілдік санада бәрі де тұр. Тек қана өз тұлғаларымыздың еңбегінен, шығармаларынан ұлтқа керекті нәрсені алып жарата білсеміз болғаны. Бұл тұлғалар асыл азаматтар деп ойлаймын. Мынау шаң арасында жатыр. Тек қана бетін сүрткеп қалсаң әрқайсысы жарқырап тұр ғой. Біз қазір мектепке педагогиканы шетелден әкеп енгізіп жатырмыз. Жұрттың қаңсығын таңсық қыламыз. Ал Мағжанның педагогикасын білетін мұғалім бар ма? Біләлдің педагогика туралы жазған мақаласын білетін мұғалім бар ма? Сұлтан Махмұттың арманышы. Міне осы нәрсе біздің мектепке керек болып тұр. Баланың сай сүйегіне ұлтты сүйетін нәрсені кіргізу. Мысалға Жапонды қараңыз, түркті қараңыз, ағылшындарды қараңыз. 6 жасқа дейінгі баланың сай сүйегіне тарихын сіңіріп береді. Бастауыштың 4 жылында тек қана өзінің ана тілінде білім береді. Ары қарай балаға шет тілдерін үйрете бастайды. Бізде қойыртпақ барлығы. Сондықтан осы тұлғаларды қарап танысақ, ұлтымызды алға қадам басуы, мәңгі ұлт болып қалуы қолымызда тұр. Тек қана өз тұлғаларымызды танып, аялап, солардан сабақ алып, бір дәріс шығара білсек деген арман бар. Сол арманға бірге жетуіміз қажет. Енді сіздің балалар контентіне қосқан үлесіңізді көріп отырмыз ғой. Ал енді біздің ұлттық арнадан ұлт тұлғалары туралы түсірілген бірнеше телехикаялар жарыққа шықты. Телехикая өндірісін бір жолға қойды деп айта аламыз. Сонымен бірге әсіресе Алаш арыстары туралы бірнеше фильм түсірілді. Енді фильмдерді көрдіңіз, көңіліңіз толды ма? Не айтарыңыз бар? Және сонымен бірге енді осындай фильмдер арқылы, телехикаялар арқылы біз ұрпақты тәрбиелей алып отырмыз ғой. Біріншіден 65 жылдық тарихы бар ұлттық арнаның мерей жылымен құттықтаймын. Екіншіден ұлттық арна шын мәнінде ұлттың паспортына айналды. Мына соңғы жылдары түсіріп атқан телехикаялар, әсіресе тарихи бағыттағы телехикаялар көңілімізді өте қатты шығады. Және өзім де арасындағы бірнеше фильмдерге кеңесшілік жасап, шығармашылық топпен жұмыс істеп жүргеннен кейін
көңілден шықты. Әсіресе, соңғы жылдары алаш қайраткерлері туралы шыққан Ахмет Ұлтұстазы, Міржақып Оянғазақ, Қаныш Қазына, Мағжан Мен жастарға сенемін деректі көркемдік фильмдерін керемет деп айтуға болады, жоғары деп бағалауға болады. Осы арқылы аздаған уақыттың ішінде біз жастар деген махаббатын ояттық ұлтқа деген. Бұл тұлғалар тек қана ақын деп танып келді мектепте. Бізде мектепте ақын деп қана көрсетті. Мысалға Міржақып фильмінде Міржақыптың қалай әскер құрғанын, Міржақыптың қалай ашаршылықпен күрескенін, Міржақыптың қалай ел арасында халықты ояттқанын көрсетті. Ахметті қалай Ахметтің түрмеге түсіп, түрмеден шығармашылықпен айналысқан, түрмеде жүріп дәрігерлікті оқып алғанын, түрмеде жүріп ахаңның ұлтын сүйгенін көрсеттік. Әліппені қалай жасады, қазақ кітабын қалай жазды, Мағжанда Мағжан жап жас Мағжанның өзі жас бола тұрып мен жастарға сенемін деген сөзді қалай айтты, Мағжан неге қоғамында абыройға ие болды, неге жұрттың бар Мағжан болғысы келді, соны көрсетті. Мысалға Қаныш Қазына да, Қаныш Сәтбайұлы 32-ші жылы мынау Қарсақпайдан өзінің ауылына барып 15 баланы алып келіп, олар әке шешесіз қалып қалған жетім балаларды алып келіп тәрбиеледі. Кейін сол балалардан 15 академик шықты мысалға. Қаныш алып қалған әке шешесі жоқ жетім тентірек біткен баладан 15 академик шығарды. Бұл Қаныштың ұлтқа деген махаббаты еді, ағайынға деген. Міне осы арқылы біз ұрпақ тәрбиелейміз. Бұл ұлт тарихындағы ең айшықты, ғибратты, өнегелі оқиғалар. Соны ұлттық арна шынайы, ешқандай қоспасыз тарихымыз арқылы керемет фильм жасап берді. Бұл бәрекелді деп бас бармақ көрсететін оқиға. Сондықтан осындай тарихи көркем фильмдердің жалғасы ұзағынан болуы керек. Біз кемінде алаштың 10 ірі тұлғасы туралы, мысалға ендігі Әлихан Бөкейхан, Халел Досмұхамедұлы, Жаханша Досмұхамедұлы, Халел Ғаббасұлы сияқты, одан кейін Мұхамеджан Тынышбайұлы, Барлыбек Сырттанұлы, Бақтыгерей Ғылманұлы, Мұхтар Әуезұлы сияқты мықты азаматтар туралы фильм түсіріп тастасақ, және жалпы алаш қозғалысы, алаштың байлары, алаштың діни қайраткерлері, алаштың рухани ұстындары туралы түсірсек, қазақ қоғамының жастары өз тарихын танып, терең білетін болады, және ешқашан ақ жолынан адаспайтындығына мен кепілдік беремін. Сондықтан осы фильмдер жалғасты болса екен деп тілейміз. Көп-көп рахмет. Енді осы ұлттық арна сияқты ұлт құндылықтарын, ұлт мұрасын түгендегені сияқты баспалар да осылай жанашырлық танытса деген бір ауыз сөзіңіз ғой ұғатынымыз, е? Әрине. Әлихан Бөкейханның айтатын сөзі бар: әр ұрпақ өзіне тапсырылған жүкті жетер жеріне дейін жеткізіп тастағаны дұрыс, кейінгі ұрпақта не қарғыс, не лағнет алмау үшін де. Сондықтан әр азамат қоғамдағы әрбір маман өз ісіне шынайы жауапкершілікпен ұлт алдындағы өзінің аманатын, жауапкершілігін түсінсе, қазақ қоғамы шын мәнінде алға жылжитын еді. Ендігіде біздің қазақ қоғамының алға жылжуы үшін Абай келіп күресуі, Махамбеттің келіп ортамызда рухымызды оятуы қажет емес. Ол тұлғалар келмейді де. Сондықтан әрбір қазақтың жігіті мінезді болса, намысшыл болса, қазақтың қызы соған қарап ойланып, соған қарап бой түзеп, ой түзейтін еді. Сонда қоғам алға жылжиды. Сондықтан баспагер болсын, мейлі мұғалім болсын, мейлі дәрігер болсын, тіпті көлік жүргізушісі болсын, өз ісіне әділ қараса, қоғам алға жылжиды. Сондықтан әрбір маманның ар-ұятына байланысты болып тұр. Таңнан келіп ойлы, есті, әдемі сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз, шығармашылық табыс тілейміз. Қадірлі көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған алаштанушы, балалар жазушысы Елдос Тоқтарбай, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз.